Құрметті көрермендер, бүгін сіздермен мен, Қазақша бизнес сабақ каналы, Сапаров Нұрәділ. Бүгін сіздерге мен, құрметті көрермендер, егер де сіздер ойын ойнаған кезде компьютерлеріңіз қатып қалатын болса, сіздерге осы видеоны қарау керек. Яғни айтқанда, бүгін сіздерге мен компьютер қатпау үшін, ойын ойнағанда қатпау үшін не істеу керектігін үйретемін. Ең бірінші біз Ctrl Alt және Delete деген бәрімізге белгілі батырманы басып, «Запустить диспетчер задач» дегенге басамыз. Міне, «Процессор» дегенге тұрады. Осыған сіз өзіңіздің керек емес программаларды жауып тастайсыз. Міне, маған мысалға, мына қазір маған қазір гаджет рабочий стол керек емес, Амиго керек емес. Мысалы, осыларды жабасыз. Міне, Амиго тағы жабасыз. Осылардың бәрін жауып тастасаңыз, сіздің ойыныңыз қатпайтын болады. Кейбір компьютерлер осы кейбір ойындарды көтере алмағандықтан, осындай «Диспетчер задач» дегенді жауып, осы «Завершить процесс» дегенді басып тұру керек. Сіздермен болған мен, Қазақша бизнес сабақ каналы. Сау болыңыздар.